Бәріңізге ассалауму алейкум. Керек арнасы ұсынады. Оразадағы тамақтанудың 7 ережесі. Аузыңызды құрмамен ашыңыз. Құрма көмірсу көзі болғандықтан, ал сіз күні бойы аш жүргендіктен, ол бойыңызды сергітіп, келесі күні ресурсты болуыңызға көмектеседі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, оразаларыңды құрмамен ашыңдар, өйткені ол береке. Егер құрма табылмаса, онда сумен ашыңдар, өйткені ол тазалаушы деген. Жеткілікті мөлшерде су ішіңіз. Ауыз ашардан кейін және сәресіне дейін ағзаңызға қажетті мөлшерде су ішуге тырысыңыз. Шөлдететін өнімдерден бас тартыңыз. Консервілер, тұзды жаңғақтар мен балықты тұтынбауға тырысыңыз. Сонымен қатар, приправасы көп қосылған ас та шөлдетеді. Сондықтан мейлінше көкөніс пен жемістерді жеңіз. Ол шөліңізді басып, ағзадағы су тапшылығын азайтады. Асықпай тамақтаныңыз. Күні бойы аш жүргендіктен бірден көп тамақ жеу ағзаға стресс тудырады. Аузыңызды құрмамен ашып, артынан су, сорпа мен салат жеген абзал. Біраз уақыт өткен соң, негізгі асты ішсеңіз болады. Көп тамақтану ас қорыту жүйесі мен асқазан ауруларын тудырады, ал ауызашардағы сорпа ағзаға қажетті қоректік заттарды толықтырып, асқазанды келесі асты қорытуға дайындайды. Ас мәзіріне пайдалы өнімдер болсын. Рационға міндетті түрде көкөніс пен жеміс жидектер қосып, қуырылған, ащы және майлы астан аулақ болыңыз. Ас мәзіріңізде міндетті түрде ет, дәнді дақылдар мен жұмыртқа болсын. Себебі бұл өнімдер ағзаға қажет протеиндерге бай. Тәттілерді азайтыңыз. Ауыз ашардағы тәттілер ішіңізді кептіріп, ас қорытуды нашарлатады. Оған қоса, қандағы глюкозаны да көбейтіп, тәтті құмарлыққа әкеледі. Егер қатты тәтті жегіңіз келсе, онда ауыз ашқаннан соң 2-3 сағаттан кейін жеңіз. Жалпы тәттілерді құрма, кепкен жемістермен алмастырған жөн. Кофені азайтыңыз. Ораза кезінде кофені аз ішіңіз, себебі ол ұйқысыздық пен бас ауруына әкеледі. Пайдалы болды деген ниеттеміз. WhatsApp арқылы таныстарыңызға, достарыңызға таратыңыз және видеоға лайк басып пікір білдіруді ұмытпаңыз.